Елтін са, Орал станциясында жүк вагоннан 17 миллион теңгеге жуық азық түрік өнім ұрланған. Бұл бүгін ішкі істер министрлігінде өткен брифингте белгілі болды. Орал Ақтау бағытымен жүретін жүк пойызынан белгісіз біреулер 26 тонна құс етін жымқырып кеткен. Кейіннен бұл өнімдердің жартысына жуығы Атырау қаласындағы серіктестіктердің бірінен табылған. Қазір қылмысқа қатысы бар деген күдікпен Орал станциясының 36 жастағы қызметкер ұсталды. Тағы бір ақпарат, Қазақстан полициясының құрылғанына 20 жыл толуына орай қызметте жүріп қаза болған полицейлерге арналған еске алу кітабы жарық көрді. 682 қызметкер қызмет бабында жүріп қайтыс болған болатын. Соның 234-ін біз осы кітапқа енгіздік. Бұл кітап негіз 272 беттен тұрады, 28 бөлімнен. Онда өз ерлігімен қоғам тыныштығын, біздің азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын қорғау мақсатында қызмет бабында қайтыс болған қызметкерлер, соның ішінде халық қаһарманы Ғазиз Байтасовқа арналған арнайы екі бет бөлініп отыр.